Сәлеметсіңдер ме оқырмандар, параграф 59 қоғамдық көлік атаулары. Бірінші, жұмбақты шешіп бүгінгі сабақтың тақырыбына болжам жасаңдар. Жүйткіген дәу күйінде жүйрік деп ел сүйсінді, тас жолда жұртты тасып жүр, жылдамдыққа басып жүр. Жұмбақтың жауабы автобус. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қоғамдық көліктер. Екінші тапсырма, мәтінді оқып қоғамдық көлікке анықтама құрастырыңдар. Қоғамдық көліктің қызметін күнделікті пайдаланамыз, онымен жұмысқа барамыз, үйге қайтамыз. Қарапайым халықтың көпшілігі базар мен дүкен аралағанда автобустармен жүреді. Қала тұрғындарының тіршілігі автотранспортпен байланысты. Автобус, троллейбус, трамвай және метро ең көп пайдаланатын көлік түрлеріне жатады. Бұдан өзге аспан әлемін шарлайтын ұшақ, көк теңіздер еркін қалқитын кеме, жер жүзін тіліп өтетін пойыз да адамзатқа қызмет етеді. Қоғамдық көлік не үшін қажет деп ойлайсыңдар? Мәтіндегі қоғамдық көлік түрлерінің қайсысын көбірек пайдаланасыңдар? Өз қалаларында қоғамдық көліктің қай түрі жиі кездеседі? Қоғамдық көлік дегеніміз жолаушылар мен жүк тасымалдайтын көлік түрлері. Оларға автобус, трамвай, троллейбус, пойыз, ұшақ тағы басқалар жатады. Сұрақтарға жауап. Қоғамдық көлік көпшілікке қызмет көрсетеді. Олар сұранысқа ие. Жеке тұлғалар жұмысқа, қоғамдық орындарға тағы басқа бару үшін автобус, троллейбус, трамвай қызметтерін қолданады. Бір қаладан екінші қалаға бару үшін пойыз ұшақтардың қызметіне жүгінеді. Екінші, көпшілік адамдар күнделікті автобусты көбірек пайдаланады. Қалаларда автобус, троллейбус, трамвай секілді қоғамдық көлік түрлері көбірек кездеседі. Үшінші тапсырма, сын есімнің шырайларын қатыстырып, өздеріңе ұнайтын қоғамдық көлікке сипаттама жазыңдар. Кез келген қалада жолаушылар көп. Қолданатын көліктің түрі автобус. Қазіргі кезде автобустар бұрынғыларға қарағанда өте ыңғайлы, әрі қолайлырақ, әрі әдемірек болып жасалған. Төртінші тапсырма, қоғамдық көлікте жүру әдебі туралы бейнежазбаны мұқият тыңдап, пікір алмасыңдар. Қоғамдық көлікте жүргенде әрбір адам әдептілікті сақтай білгені жөн. Әсіресе жастар үлкен кісілерге орын беріп, ауыр заттары болса қолғабыс жасап жібергені дұрыс. Қоғамдық көлікте дауыс көтеріп сөйлеуге, орынсыз айғайлап күлуге, жаныңдағылармен дауыстап сөйлесуге болмайды. Тағы айта кететін жайт, жол ақысын төлеуді ұмытпау қажет. Бесінші тапсырма, жазылым. Тыңдалым мәтініне сүйене отырып, бастауыш сынып оқушысына қоғамдық көлікте өзін қалай ұстау керек екендігі жөнінде хат жазыңдар. Хатта шырай формасындағы сын есімдерді пайдаланыңдар. Хат. Сәлем кішкентай досым, хал жағдайың жақсы ма? Менің бұл хатты жазудағы мақсатым сенімен қоғамдық көлікте жүру әдебі туралы сөйлесейін деп едім. Ал сен бұл туралы білесің бе? Білмесең мен саған үйретейін. Қоғамдық көлікте сенен жасы үлкенірек кісілерге орын беруді ұмытпа. Бірінші кезекте жол ақысын төлеп қойғаның жөн. Онда қаттырақ сөйлеуге, орынсыз ыржаңдап күлуге, қалдық заттарды тастауға болмайды. Осыны есте сақта. Әдепті бала сүйкімді дегендей, әрқашан қоғамдық орындарда әдептілігіңмен танылғаның дұрыс. Қош сау бол досым. Менің кеңестерім пайдалы болар деп үміттенемін. Алтыншы тапсырма. Қоғамдық көлікте жолаушылар ұстанатын ережелердің дұрыс не бұрыс екенін анықтап, кестеге жазыңдар. Ережелер. Жасы үлкен кісілерге орын беру керек. Дұрыс. Көлік ішінде ұялы телефонмен немесе қасыңдағы достарыңмен айғайлап сөйлеуге болмайды. Сөйлесуге болады. Бұрыс. Ауыр заты бар немесе балалы кісілерге мініп түсуге көмектескен жөн. Дұрыс. Көлік ішінде әрі-бері жүгіруге болады. Бұрыс. Көлік терезесінен басыңды шығаруға болады. Бұрыс. Көлік ішінде тамақ, балмұздақ жеген дұрыс емес. Дұрыс. Жүргізушімен сөйлесіп, оны алаңдатуға болады. Бұрыс. Көлікте аяқ киіміңді тазалап, киімдеріңді қаққаның әдепсіздік болып саналады. Дұрыс. Қоғамдық көлікте әрдайым мәдениетті, өзара сыпайы болған жөн. Дұрыс. Артық болмас білгенің. Тілімізде қолданылатын қоғамдық көлік атауларының бәрі өзге тілден енген. Мысалы, автобус, көне грек, аутос, өзі және латын бус бәріне. Трамвай, ағылшын трем, вагон және вай, жол.
Троллейбус ағылшын троллей, түйіспелі сым және бус, Сондай-ақ метро немесе метрополитен, француз метрополитен, астаналық. Барлығы да кірме сөздер. Түрік тілінде машинені араба деп атайды. Бұл сөз біздің тілімізде арба сөзімен сәйкес келеді. 7-ші тапсырма. Ғаламтор мен қосымша әдебиеттерден мәлімет жинап, Алматы метрополитені туралы қорытынды мәтін жазыңдар. Алматы метрополитені. Алматы метрополитені қаланың ең көрікті жерлерінің біріне айналды. Метрополитен 2011 жылдың желтоқсанында іске қосылды. Бастапқыда метро желісі 7 станциядан тұрды. Метрода оңтүстік кореялық Hyundai Rotem компаниясы шығарған 7 пойыз құрамы жұмыс істейді. Барлық вагондар бейнебақылау камераларымен, ауаны баптау және өрт сөндіру жүйелерімен жабдықталған. Вагондардың корпусы тот баспайтын болаттан жасалған. Бұл пойыздардың қызмет ету мерзімін арттырады. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.